Қазақстан халқына қорының төрағасы Болат Жәмішев облыстық көпбейінді балалар ауруханасында болды. Мұнда 21-ші жылы қалпына келтіру емі және медициналық оңалту бөлімшесі ашылды. Осы күнге дейін бұл жерде жүрек, қан тамыр, жүйке жүйесі бұзылған 700-ден аса бала ем алды. Орталық магнитті лазерлі терапия аппараты, зияткерлік физиотерапевтік жүйе, швед қабырғасы, науқастарға арналған шынтақ сүйеніштер, аяқ қолдарды жаттықтыруға арналған тренажер жүрлер, ұсақ моториканы дамытуға арналған бизиборд сынды 50-ге жуық заманауи құрал жабдықпен қамтылған. Дети раньше, если перелом получили, условно говоря. Бұрын балаларға қол аяқтарын шығарып алса, сүйектерінде сынық болса, бірден гипс алатынбыз. Кейін ол алынып тасталып, ешқандай ем-дом жүргізілмейтін. Ал қазір жеткіншектер оңалту орталығында түрлі емдік процедурадан өтеді. Буындарын нығайтады. Мүмкіндігі шектеулі балаларға да бар жағдай жасалған. Болат Жәмішевтің айтуынша, өңірімізде облыстық көпбейінді балалар және тайынша ауданаралық ауруханасының базасында екі оңалту орталығын ашу жоспарлануда. Жобаны Қазақстан халқына әлеуметтік қоры қаржыландырады. Все зависит от того, когда будет отремонтирован. Жұмыс осы бөлме жөнделгеннен кейін басталады. Еденін ауыстырып, қабырғаларын әктеу қажет. Біз қамқорлық қорымен бірлесіп, қажетті жабдықты алып беруге дайынбыз. Бөлмені жөндеу бойынша жобалық сметалық құжаттама әзірленді. Қажетті қаржы 115 миллион теңге. Нұрлан Айманов атап өткендей, аурухана облыс әкімдігінің жауабын күтуде. Байболат Бектемірұлы, МТРК.